Алматыдағы достық саябағы төңірегінде дау туды. Абаттандыру және көгалдандыру жұмыстары кезінде 200-ге жуық жасыл желек кесілетін болды деп алаңдаған тұрғындар мен белсенділер уайымға батып отыр. Бірақ қалалық әкімдік өкілдері тек қураған ағаштарды кесеміз дейді. Екі тараптың пікірін тыңдаған тілшіміз Ұлан Нарымбектің сюжетіне назар аударайық. Есентай өзенінің жағасындағы саябақ сол маңайдағы тұрғындар үшін бір мезгіл серуендейтін жалғыз демалыс орны. Бақтың жобалық сметалық құжаттамасы 2017 жылы жасалған, бірақ қаражат биыл ғана бөлініп отыр. Құрылысшылар жұмысқа кіріскенде тұрғындар қарсылық танытты. Өйткені олар жөндеуден кейін ағаштардың қатары сиреп, бақ іші ойын сауық орнына айналады деп қорқады. Дегенмен қолдайтын азаматтар да бар. Жөндеу жұмыстарын сіз-ақ әдемі еді ғой, бізге осы қалпында ұнайды. Асфальт пен тас төселген қалалық ландшафтар Алматыда жеткілікті емес пе? Орман болмаса да кейде осындай ағаштардың ішінде отырып демалғың келеді. Менің пікірімше еш нәрсеге тимеу керек. Қолдаймыз, қолдағанымыз енді біздің жүріп шығып демалатын жер керек қой бізге де. Мұнда шамдар мен суару жүйесі жаңарады. Балалар және спорт алаңы болады. Шахмат клубы мен иттерді серуендететін орында қарастырылған. Көпшілікті алаңдатқан ағаш мәселесіне келгенде, әкімдік өкілдері тек қураған талдарды кесеміз дейді. 3 жыл бұрынғы есеп бойынша ондай 99 ағаш бар. Ал сахна салынбайтындықтан мәжбүрлі түрде кесіледі деген 70 ағаш сол күйінде қалады дейді мамандар. Тек қана ахуал жағдайда тұрған ағаштар ғана кесіледі. Қураған, шіріген, негізі уклоны бар ағаштар, сондай бір қауіпі бар ғана ағаштар. Ағаштарды кескен жағдайда осы жерде жақын аумақта тұратын тұрғындармен ақылдасып отырып, бірге қарастыратын боламыз міндетті түрде. Аумағы 4 гектардан асатын достық саябағын Достар құрылыс компаниясы жөндеп жатыр. Келісім шарттың құны 333 миллион теңгеден асады. Жоспар бойынша мұндағы жұмыстар 2021 жылдың наурыз айында бітуі тиіс. Ұлан Нарынбек, Сержан Жұмабаев, қорытынды жаңалықтар.